Міне құрметті ағайындар, аяқ астынан штукатурка жұмыстарын жасатып кеттік. Мына жердің енді қалыңдығын айта алмаймын, өйткені мынаның астына бір слой, одан екінші слой, үшінші слой кетіп жатыр қазір. Ушым 8-10 сантиметрге қайтайып кеткен. Міне коробкамыз қайда қалды ішінде. Мына жерде сондай болды толщина. Өйткені мына жердің бәрі есік болады, оған уровеньге қойылған дұрыс есікті. Сондықтан мұны сыладық. Жоба қап. Мына жағын қалдырамыз. Ескіні жамасаң есің кетеді деген осы ағайын. Мына жерде арқаға бұздық, бұл жерде есік болатын. Міне. Жоғарыда на крулякқа шестерк сыммен байлап, үстіне шпал қойып, сөйтіп бұны құлатып тастадық. Енді мына жерлерді сылау керек. Мына комната да сондай. Қолы да қисық. Бұны да істемейміз ба деп. Уровеньге қойсақ қолы кетіп қалған. Сылақтар вообще шаршап тұр. Қанша ақша шығарып атқаннан кейін хозяинге айтып отырмыз. Сылап жіберейік. Жүда евросына шамаңыз жетпесе, ағартып қоясаңыз, ақыр полмен есігі салынады, потолок істеледі. Өйткені жасаған жұмыстың бәрі ертең еш болайын деп тұр. Мына комнатамыз бұрын лепкасы жағылып шамалы. Кейіннен бір сыланған екен, әйтеуір сонымен штукатуркамен тұратын болды. Бұныкі нормально. Мына комнатаны да ағартып қойдық. Бұның да штукатуркасы более-менее нормально. Енді ортасынан натяжный ілінеді. Стеналары обой болады. Полының бәрі стяжкасы өтті бітіп. Құдай қаласа, осы екі комнатаны сыласақ, мына жақ пен мына жақты. Сонымен өзіміздің жұмысқа қайтып ораламыз. Мына жақтағы комната қосылған. 3 комната спальный. Мына жер кіреберіс болып тұрар. Мына жақ бағына бұл биылша жасалмайтын болды. Тек мына парабойларын осылай өткізе салдық. Мына жақтан бастап. Пеш мына жақта болады. Мына ескі пеші. Осыны қоя саламыз. Мына жерге обороты көрген. Үш жерге пеш қойылады. Мына жерде бачок тұрады судың. Енгіст. Жұмыс барысы бізде болса, оған тағы да түсіретін болам. Міне құрметті ағайындар, мына жерді сылап қойдым. Міне түп түзу әдемі болып қалды. Енді үш жерді түсірдік. Үш жерді сылайтын боламыз қазір. Ал ағайындар, арнаға тіркеліп қойыңыздар. Үй біткесін толыққанды салатын болам.